платтерде лист view мен қалай жұмыс жасауға болады және қай жерде қолданылады бүгінгі сабақта біз осыны қарастырамыз мына приложение жасаған кезде лист вью деген өте көп жерде қолданылады сондықтан бұны бұл видеоны бірнеше рет қайталап көріңіз егер түсінбеген болсаңыз бірінші біз осындай стандартты приложениені ашып қоямыз және запускать етеміз экранда бізде осылай шығады әдеттегідей лист viмен жұмыс жасау үшін біз осы боди деген жерге жазайық лист view деген не бірінші мен соны айта кетейін ли дегеніміз аты айтып тұрғандай списокпен жұмыс жасауға арналған мысалға сіз жаңалықтарға арналған приложениені жасайтын болсаңыз жаңалықтардың тізімі бар категориялардың тізімі болуы мүмкін егер интернет дүкен жасайтын болсаңыз интернет дүкенде тауарлар бар немесе корзинадағы тауарлар тізім түрінде қысқасы қай жерге тізім керек соның бәрінде list view қолдануға болады бірінші list view деп жазамыз одан кейін бұның лиst uh, бірнеше түрі бар точка қоямыз одан кейін uh, осы жерден дегенді басамыз сол жерде осындай айтем builder деп шығады осы жерге осылай қоямыз және контекст деп жазамыз және индекс деп жазамыз одан кейін осылай қоямыз бұндай жағдайда бізге айтады мынау пустой болып тұр сондықтан сен бір виджетті мына жерге жаз яғни лист ieдың ішінде не болады біз осыны жазамыз мысалға return text жай ғана просто текст болады дата деп жазайық ішіне және соңын осылай аяқтаймыз сондай жағдайда бізде мына жерде арнайы список шығады қазір оны нәтижесін көру үшін біз мына жерге перезагрузка жасайық приложение дұрыс ә, мына жерге қосылған жоқ әлі мен міне дәл осылай іске қостым сөйтсем мына жерде телефонды дұрыс таңдамаппын мына жерде қарайтын болсақ дата деп мына жерде шексіз түрде кетеді егер біз төмен түсіретін болсақ былай кете береді міне көріп тұрғанымыздай осындай ә, тізім шықты себебі бұл жерде осылай толық кет, кетуінің себебі біз мына жерде ол қанша рет шығады біз соны көрсеткен жоқпыз бұлардың саны шектеу үшін мына жерге біз оның көлемін жазуымыз керек ол үшін item count деген осындай элемент бар яғни осындай бөлік осы жерге мысалға біз он деп жазатын болсақ мына жерде міне оны шығады осылай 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 кете береді енді бұл жерде индекс деген бар айталық сондықтан біз индекс деген жерде мына мынаның индексі қанша әр элемент қосылған кезде бірінші екінші үшінші деп сол кезде индексі қайсы мына жерге соны шығарады біз бұны көру үшін мына жерге плюс қояйық және индекс сондай жағдайда айтады себебі мынау стринг деген типке жатады мынау цифр болғандықтан int бұлай жаза алмаймыз сондықтан to string деп жазайық сондай жағдайда бізде міне дәл осылай шығады тоғыз деп тұр себебі нөлден басталады нөлден тоғызға дейін он элемент бұл жерге біз қандай списокпен орнатылу керек элемент бар бәрін осы жерге қоюымызға болады жай ғана бұл жерге текст емес бұны мысалға біз контейнерге алсақ болады немесе мына әр тексттің виджетін виджет қоссақ болады кез келген виджет әртүрлі элементтерді осылай осылай өзгертуімізге болады мысалы пейдинг дегенді қосуымызға болады ке, ке осылай әдемілеу мысалы орнатылу үшін бұл жерге әртүрлі басқа да списоктердің дизайнын өзгертуге болады реальны приложение жасаған кезде біз осыны әрине ә, қолданатын боламыз бұл жерге біз өзіміз қалаған ғана элементті қосу үшін түсінікті болу үшін енді реально приложение жасағанда ол былай болады мысалға айталық бізде посттар бар деп алайық посттардың тізімі мына жерге бірінші массив ашайық мысалға жай ғана осылай string деп лист және пост деп ашайық және бұл посттардың ішінде мысалға пост бір деп тұрады және пост екі деп тұрады және пост үш мысалға енді шынайы жағдайда бұдан да күрделілеу болады бұны біз реальный приложение жасаған кезде қарастыратын боламыз біз осыны қалай мына жерге пост бір екі үш деп шығаруға болады ол үшін біз былай істейміз мына жерге пост ә, мынаның көлемін айту үшін бізге мынаның көлемі мынаның көлеміне сай болу керек яғни үш ол үшін біз не істейміз мына жерге пост деп жазамыз яғни мынау пост және соның көлемі оның көлемін ленз деген осындай Ы, айнымалы дейміз ба не дейміз сонымен аламыз мына жерге біз қалай шығаруымызға болады ол үшін біз істейміз кез келген массивпен жұмыс жасаған кезде мынау массив мысалға осылай пост деп жазамыз және мына жерге индекс деп жазамыз және осылай сақтаймыз сондай жағдайда міне пост бір екі үш деп шығады ол қалай жұмыс жасайды мынау мынаған біз айтамыз қара менде пост деген массив бар оның көлемі осындай үшеу үшеуге тең яғни мына индекс 0 бір екі болады сондай кезде айтамыз мына пост деген бар соның ішінде нөлінші индекс бірінші индекс 1 нөлінші бірінші екінші индекс бойынша ақпараттарды шығар деп сол кезде міне экранға дәл осылай шығады